Ей, ассалаумағалейкум, достар, қалайсыңдар, ей? Достар, мына видеоны көрмей тұрып каналға жазылып кетсеңдер болатын еді, өйткені әлі де біздің адамдарымыз аз. Сондықтан каналды барынша қолдап, лайктарыңды аямай басып кетіңдер, достар. Сонда ғана біз ойынды қызықтырып ойнайтын боламыз. Қараңдар, бүгін біз түрмеден қашатын боламыз. Біздің бөлмеміз, қараңдар, мына суреттің астына біз яма салған болатынбыз. Енді сол яма арқылы полициялардан қашатын боламыз, достар. Қараңдар, мына жердің бәрі тот басып кеткен. Так, мынаның ішіне кіруіміз керек біздер. Так, қолмен көрсетіп қойыпты өзі қай жермен жүруіміз керектігін. О, мына вентилятор. Тисе өліп кетеміз мына вентилятор. Так. Қараңдар, жан жақтың бәрі тот басып кеткен. Менің де адамым жай жүгіретін болды, в общем. Достар, каналды барынша қолдап кетіңдер, сонда видеолар тез арада шығатын болады. Біздің адам достарымыз әлі де кем болып тұр. Так, мынаны жоғары жақтан көрмесек өліп қалуымыз мүмкін, достар. Сондықтан мынандай жерде барынша жоғары қаратып ойнаймыз. Так, ой, соңына келгенде өліп қалған емес. Қараңдар, мен соңына келген кезде өліп қалдым. Асығып қойып жатырмын мен. Ана қыз да өліп кетті менің алдымдағы. Так. Енді секір, секір. Оп, енді мына жерден өттік, достар. Өттік біздер. Так, енді мына жер сәл ірілеу екен, ә? Бара-бара жіңішкеріп бара жатқан сияқты. Астындағы айналып тұрған бізді мыж жасады, достар. Жоқ болып кететін сияқтымыз ғой мына жерде. Тұрбалардың барлығы жердің астымен қашып бара жатырмыз. Бізді полициялар көрмей қалу керек. Так, біз барынша жоғары қарап шығудамыз, достар. Так, мына жақ жап-жарық екен. Полициялардың қонақ жайы болса керек мына жерлер. О, қараңдар, камера қойып тастаған. Лазер ма мынау? Тисе точно өлетініміз анық. Қазіргі заманға сай қылып істеген сияқты. Түрменің ішіне келдік біздер. Қараңдар, жаңа біздің суреттер сияқты суреттер іліп тастаған. Ана жерде мышық, қанаты бар мышық тұр. Не деген суреттер мынау? Бізді қашпасын деп қандай тұзақтар қойып тастаған. Өте қиын. Мына жер вообще жіңішке. Так, енді қалай? Так, оңға қарап жүруіміз керек екен. Мына жердің бәрі вирус па, немене пәле? Мынау немене пәле? Мынау немене пәле деген нәрсе бар еді, достар, естеріңізде ма? Так, мына есік екен. О, мынау тоғыртатын. Кино көрген болсаңдар, мына жерге адам қойып тоғыртады, достар, түрмеде. Сондықтан барынша адал жұмыстар істеуге тырысуымыз керек біздер. Так, мына жерден біреуін таңдап өтуіміз керек. Өткендегі ойындарда байқасаңдар, тура осылай өткен болатынбыз. Сондықтан мен сол ойынды жаттаған түрде өтіп жатырмын. Ал қалған екеуінен өтсең, жерге түсіп кетуің әбден мүмкін. Мына есік ашылмайды екен. А, мына жақ екен. Мына жақ екен. Так, бұл торлардан да секіреміз. Енді қай жаққа? Мына екі жақта да адамдар тұр. А, мынау жаңа біз өткен жақ қой. Мына жақ екен. Дұрыс, дұрыс. Так, барынша қатты секіруіміз керек. Арасы алшақ екен. Достар, міндетті түрде лайкты көбейтіңдер, сонда біз тез арада дамитын боламыз, достар, сендердің арқаларыңда. Ей, Жаңа да ең соңына келгенде өліп қалған едім. Қазір де ең соңына келіп өліп қалдым. Мұны соңына келген кезде мен не істеп жатырмын өзі? Так, қатты секірші, қатты секірші. Сенің кесіріңнен өте алмай қалып жатырмыз, ей, Роблокс. Так, енді қатты, о, өттік достар біздер. Өттік, енді мына жерден қай есікпен кіреміз? Мына есікпен кіріп көрейік. О, қараңдар. Полиция атып тастады бізді. Аңдып отқан сияқты бізді. Бастан өтуіміз керек енді достар, жаңағы сары жерден. Ана есіктен кірмеуіміз керек енді. Полиция алдымыздан шығып атып тастаған ес. Қатты секірейікші, барынша қатты секіруге тырысайық. Ей, өтті ғой. Енді ана есікке кірмеспіз. Так, енді мына үлкен есікке кіріп көрейікші. Жабық екен, мына есік екен. Мыналарға тимеу керек сияқтымыз біздер. Асықпауымыз керек біздер. Ей, тиіп кеткен несі мынау? Тиіп кеттік қой біздер. Асығып жатырмын мен. Жай жүрші, жай, жай жүрейікші, жай. Қараңдар, ана милициялардың қолға ұстап жүретін тұр. Мынау менің досым сияқты көрсетіп тұр, қай жаққа қарап баруымды. Барынша абайлауымыз керек достар біздер. Так, мына жерде милицияларға білдірмей кордонның үстімен өтіп кетуіміз керек екен. Тыныш болуымыз керек достар біздер. Ой, атып тастады біз, қараңдар. Көріп қойды біз. Жай жүруіміз керек достар, барынша жай жүруіміз керек. Тығылып өтіп кетсек болмайды, ә? Так. Тағы бір көрейікші ар жаққа қарап секіріп. О, ой, тағы да көріп қойды біз. Мына жерден қалай шығамыз достар, мен соны түсінбей жатырмын. Барынша милицияларға көрінбеудің амалын жасалып жатырмыз. Қатты секірейікші осы жерден, бола ма екен? А, достар, қараңдар, өткен сияқтымын мен. Ой, мына жерден қалай өтемін достар, мен мынаны түсінбей қалдым чё-то. Чё-то түсініксіз мына жер, қалай өтуіміз керек? Былай тұрсам көрінбейді. Былай барсам, қараңдар мен қалай өліп қалып жатырмын мына жерден. Мені көріп қойып жатқан жоқ па? Көрейікші тағы да. Так, жаңа мына шеттен, а, мына жақ қараңдар. Мына жақта төрт бұрыш кіретін нәрсе бар екен. А, тағы да лабиринт. Осы лабиринттің ішінен шығуымыз керек біздер. Қай жаққа қарап, мына адасып кеттім мен вообще. Ей, адастым, адастым болды ғой, короче, достар. Қараңдар, жан жақ барлығы жабық, еще дым көрінбейді, көкпеңбек болып. Кім істесе де қалай ойына келген мынау? Мына жақтың барлығы лабиринт, дым көрінбейді. Барынша өтуге тырысамыз біздер енді. Так, енді қай жаққа қарап, оңға қарап жүріп көрейік. Бұл жерлер ашық па екен өзі? Тағы да бір жерге барып тірелмейік. О, таптық біздер. Таптық, таптық. Ух, зорғынан таптық ау. Так, мына есіктен кіруіміз керек екен. А, сыртқа шықтық біздер. Так, сыртқа шықтық біздер, достар, қараңдар. Так, ары қаратай қалай? Мына машинаны мен кетпейміз бе екен? Ей, кір, үстіне шығып кеткен несі мынау? Ой, мынау. О, кірді. А, жоқ, достар, бұнымен бармайды екенбіз. Өйткені бізге ештеңе шыққан жоқ. Мынау қай жер? Автобусты көрсетіп тұр, бірақ ол жаққа барсақ кірмейді. Мына жерде электр тоғы бар дейді. Осы жер ашылмай ма екен? О, біліп тұрып тоқ бар деп көрсетіп қойған, еще біз соған бардық. Достар, міндетті түрде естерінде болсын, тоққа ешқашан да жақындамаңдар. Жоғарыға қарап шығады екенбіз біздер. Так, енді қай жаққа қарап? Мына төбеге шығып көрейікші кәні. Осы жақ емес пе екен? Бұл жақ емес сияқты, өйткені қараңдар, жан жақтың бәрінен өте алмай қалып жатырмыз. Мына жаққа қарап түсеміз, по идее. Да, осы жақ қарап шығады екенбіз ғой. Так, бізге арнайы қайық дайындап қойған сияқты мына жерде. Қайыққа мінетін сияқтымыз. Ей, қайыққа міндік, ей. Мен қай жерге келіп қалдым? А, уже біз әкеп тастаған екен, достар. Ары қаратай жүзбейді екен. Бізді бірден мына жерге әкеп тастаған. Енді ар жаққа қарап өтуіміз керек екен. Бұл жақта да тұзақтар, қараңдар. Бұл жақтан өліп кетсек, қай жерден пайда болатынымыз, түрменің ішінен қайтып пайда болмайық. Сондықтан барынша абайлап ойнауға тырысып жатырмыз. Мынау неғып тұр мына жерде? Так, жол мына жерден бөлініп қалған. Енді қай жаққа қарап жүремін? Сумен жүзбеймін ба? Мына аспандағы не нәрсе мынау? А, мынамен өрмелеп барады екенбіз ғой. Мынаны да арнайы беріп қойыпты біздер. Ей, түсіп кетпе. Сәл қалды бізді түсіп кетуімізге. Так, жан жағымызға қарап ойнайық енді барынша. Ана қызға жетіп алатын амал жасайық. Так, осы жерден секіреміз. Вероника дейді. Меніңше орыс сияқты, достар. Қатып-қатып жүр, қараңдар. Чё-то интернет ұстамай жатқан сияқты. Барынша өлмеуге тырысамыз енді. О, достар, қараңдар, ана жерде милиция машиналар тұр. Секір дейді бізге. Енді. Ей, тез жүріп кеткен несі мынау? Тез жүріп кеткен несі мынау? Ана жерден бастап тез жүгіреді екен. Бекерден бекерге бізге секір деп қоймаған екен ғой. О, секірдік. Ей, асығып қойып жатырмын мен. Асықпаш, асықпаш, жай, жай. Ей, не істеп жатыр мынау? Қатты жүріп кетіп отыр, достар. Милициялар алдымызға шыққан кезде қатты жүгіріп кетіп жатырмыз біздер. О, секірдік. Енді мына жер. Енді ары қаратай. О, жеттік. Ей, мынау. Мына жер ойын қалай кетіп жатыр, достар, мен өте алмай жатырмын чё-то. Мен өте алмай жатырмын мына жерден. Анау да өте алмай жатыр. Так, достар, осымен ойынды аяқтасақ болатын сияқты. Чё-то мен мына жерден өте алмай жатырмын. Барынша видеоролик біткен соң өтуге тырысамын, достар. Так, каналды жоғалтып алмас үшін міндетті түрде подписаться батырмасын басып кетіңдер, достар. Сонда әрқашанда біздің видеоларда өте қызық видеоларды көретін боласыңдар. Так, сау саламатта болыңдар, достар. Мына жерден өтсем барынша YouTube каналға салуға тырысамын.